Еуропа чемпионатындағы скандалдар. Осымен 17-ші рет өтіп отырған Еуропа чемпионатының тарихында талай дау-дамай скандалдар болған. Бұл жолда неміс жеріндегі жарыс тыныш өтіп жатыр деуге келмейді. Сербтерді өлтіріңдер деген ұран Еуропаның бақ беттерін шулатуда. Біз бүгін кәрі құрлық біріншілігінде осындай бірнеше скандалды еске түсіріп көрмекпіз. Алдымен арнаға жазылып, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Сербтерді өлтіріңдер. Мұндай ұран Хорватия мен Албания арасындағы ойында айтылған. Әсіресе матчтың 59-шы минутында қатты естілген. Сербия футбол федерациясының басшылығы УЕФА-дан арандатушыларды шұғыл жазалауды сұрады. Егер шара қолданбаса, Еуропа чемпионатын жалғастырудан бас тартатынын айтты. Әзірге тергеу жүріп жатыр. Албания шабуылшысы Мерлин Такуда эмоцияға беріліп, ойыннан кейін осы ұранға қосылып кетеді. Әзірге УЕФА бұл футболшыны 2 матчқа жазалады. Сондай-ақ екі елдің федерациясына айыппұл салып үлгерді. Дегенмен Албания Еуропа чемпионатында өлім тобынан шыға алмады. Сербия футболының басшылары хорватиялық және албаниялық жанкүйерлердің сербтерді өлтіріңдер деген ұрандары спорттық жарыстарды саясиландыру ғана емес, мұның нәсілшілдік және іріткі салу деп те атады. Спортты саясиландырмайық деп жиі айтамыз, бірақ осындай келеңсіздіктер болып тұратыны жасырын емес. 90-шы жылдары футбол қараған жанкүйерлер Пол Гаскойн есімін жақсы біледі. Ол Британия футболының аңызы. Газза лақап атымен танымал футболшы сол тұста жер бетіндегі үздік ойыншылардың бірі болды. Оның 1996 жылы Шотландия қақпасына соққан голын әлі күнге дейін аңыз қылып айтып жүргендер көп. Ал енді осы Гаскойн қалай шулатты дегенге келсек, 1996 жылғы Еуропа біріншілігінің алдында Англия құрамасы Гонконгке оқу-жаттығу жиынына аттанады. Бірнеше жолдастық кездесу өткізеді. Негізі ол туған елінде өтетін Еуропа чемпионатының алдында ішкілікті тастағысы келген, бірақ олай болмады. 14 жасынан ішкілікке әуестенген футболшы әріптестерімен бірге Гонконгты шулатты. Тіпті естерінен адасқанша ішкен. Осыдан кейін британиялық басылымдар шулады. Сол жақта ол дантист креслосы атты атақты празднованиені ойлап тапты. Кейін онысын Шотландия қақпасына гол соққанда қайталаған болатын. Негізі олар Гонконгтегі папте пациентті креслоға отырғызып, оған арақ құю дегенді шығарған. Голды орындыққа отырып тойлау деген осыдан басталған. Айтпақшы, Гонконгтегі вечеринкада оның қасында тағы 9 футболшы болған, бірақ бәрі газеттің бірінші бетіне тек Гаскойнның суретін қойды. Бақтың бәрі Полды сынады, намысы жоқ, алқаш деген тақырыптар жазылды. 2012 жылы Еуропа чемпионаты Польша мен Украинада өтті. Ол кезде Ресей мен Украина арасында соғыс басталмаған. Ресей құрамасын голландиялық Дик Адвокат апарды. Алғашқы ойында олар Чехия құрамасын 4-1 есебімен ұтты. Петр Чех пен Томаш Росицкийдің бабында тұрған кезінде Чехияны ұтқан соң Ресейден жанкүйерлер біраз үміт күтті. Осыдан кейін Польшамен тең түсті. Ал үшінші ойында топтан шығу үшін Грекиямен тең түссе де жеткілікті. Аса қиын тапсырма емес, бірақ осындай сәтте олардың қолынан соның өзі келмеді. Георгис Карагунистің соққан голы Грекияға жеңіс сыйлады, ал Ресей құрамасы үйлеріне қайтты. Сол кезде команда капитаны Арсеналда жұлдызы жарқырап жүрген Андрей Аршавин ренішін айтқан жанкүйерлердің көңілін су сепкендей басады. Сіздердің үміттеріңізді ақтамағанымыз бұл біздің проблемамыз емес, бұл сіздердің проблемаларыңыз деді. Бұл сөз үлкен шуға ұласты. Бір кездері Ресейдің сүйікті футболшысы болған Аршавин аяқ астынан антигеройға айналды. Бұдан кейін ол тек бір рет қана жолдастық кездесуге қатысты. Содан кейін ұлттық құрамаға оралған емес. Ал 1992 жылғы Еуропа чемпионаты нағыз саяси текетірестерге толы болды. 92 жылдың 17 қаңтарында финалдық турнирдің жеребесі тартылды.
Бұл кезде Шығыс Еуропадағы саяси оқиғалар шиеленісі УЕФА басшылығының басын қатырып жатқанды. Ұлтаралық жанжалға байланысты Югославияның соңғы іріктеу ойындарына хорват футболшылары қатысқан жоқ. Бұрын бір тұтас болған ел енді бірнеше бөлікке бөліне бастады. Та осындай процесс Кеңес одағында да жүріп жатты. 9-шы Еуропа чемпионаты финалдық турнирінің жеребесі тартылмай жатып, Югославия және КСРО мемлекеттері ыдырай бастады. УЕФА басшылығы аталған елдердің құрамаларының орнына іріктеу сында олардан кейінгі екінші орынға табан тіреген Дания және Италия командаларын қосу туралы өтініштерден аяқ алып жүре алмай қалды. 1992 жылдың 30 мамырында БО қауіпсіздік кеңесі Югославияға қарсы санкция жариялады. Мұны әлемдегі кез келген ұйым қолдауға тиісті болғандықтан 31 мамыр күні УЕФА Ньюпортта өткен өзінің кезектен тыс бас қосуында Югославия құрамасын Еуропа чемпионатының финалдық турнирінен алып тастау және оны 4-ші іріктеу тобында 2-ші орын алған Дания құрамасымен алмастыру туралы шешім қабылдады. Бұл дат футболшылар үшін де күтпеген оқиға еді. Тез жиналыңдар. Югославтықтардың орнына құрлық чемпионатына қатысыңдар деген хабар келген кезде Дания құрамасының бас бапкері Рихард Миллер Нельсон үйінің есік терезесін бояп жатқан екен деген әңгіме тарады. Бұл елдің ойыншылары алдағы турнирге қатысатын туралы теңіз жағалауында күнге қыздырынып демалып жатқанда естіпті дегенде әңгімелер айтылды. Сөйтіп, күтпеген жерден қатысқан Дания футболшылары финалға дейін жетіп, тіпті чемпион атанды. Бұл да бір Еуропа чемпионатындағы сенсацияның бірі. Жалпы Еуропа чемпионатының тарихында осындай әртүрлі саяси және басқа да скандалдар көп болған. Біз бүгін осылардың бір парасын ғана сіздердің назарларыңызға ұсындық. Видео ұнаса лайк басып, коммент қалдырыңыздар.